Әке аманаты. Имам Ғазали өмірінен алынған ғибратты әңгімелер. Ғазали жол бойында өткен күндерге көз жүгіртті. Уақыт таспих тасындай баяу тізіліп өтіп жатты. Ай, дөңгеленген дүние ай десеңші. Армандары асқақ 10 жас шамасындағы кезі есіне түсті. 1068 жылдардың шамасы еді. Аласапыран заман қоғамдағы ішкі тартыстың әсерінен Аббаси билігі әлсіреп, Селжұқ сұлтандарының өктеміні естіле бастаған кез. Ислам әлеміндегі саяси және діни бөліну, талас тартыстар негізінде Фатимиттер тобы Мысырда шиит қозғалысын насихаттау үшін өз алдына билік құрып, пайғамбар ұрпақтарын желеулетіп, түрлі айла тәсілдері арқылы барша мұсылмандарға билік жүргізуді көздеді. Осы себепті Фатимид халифасы Мустансир Хашшаши деп аталатын құпия шиит-батини үгіт-насихат ұйымы құрылып, өз мақсаттарына жету үшін жасырын саясат жүргізді. Уақыт өз арнасымен баяу ағып жатты. Ғазалидің әкесі Мұхаммед Эфенди шағын дүкеннің иесі. Ол үлкен қызын ұзатып, құтты қонысына қондырған соң, қос қанаты Мұхаммед пен Ахмад жайлы ойланып жүрді. Ғылым үйрену оның өміріндегі ең үлкен арманы еді. Өзі жасай алмаған ізгі істі балаларының жасауын қалады. Бар ойы балаларын оқыту еді. Әйелі Сауда ханымда күйеуінің соңғы күндері өзгеруінің себебін түсінбесе де, күн сайын оның денсаулығы өзгеріп жатқанын, аурушаң жағдайына алаңдаулы еді. Әкелері кешкісін үйіне келіп Мұхаммед пен Ахмадты құшақтап, мейірлене ғибратты әңгіме бастаса, анасы Сауда анандай жерде жіп еріп, сырттай бақылап қана отыратын. Анасы Мұхаммед Әфендидің денсаулығы нашарлап жатқанын ғана ойлайтын. Түн ортасынан ауғанда Мұхаммед Әфенди әдеттегідей түн намазға тұрып, ұлдарының болашағы жайлы үздіксіз дұға жасайтын. Бірде әкесі өз ағасы Әбу Хамидке барды. Әбу Хамид сол кездегі Тус аймағындағы ең танымал дін және фиқ ғалымдарының бірі болды. Ол айналасында білім қалқасын құрып, көптеген шәкірт тәрбиелеген жан. Өз ұлдарының білім алуын қалайтынын жеткізгенде, ағасы Әбу Хамид есімді білікті ұстазға жол сілтеген еді. Әкесі оған келіп, құрметті ұстаз, білесіз бе, мен ұлдарым Мұхаммед пен Ахмадтың білім алуын шынымен қалаймын. Бірақ менде оларды оқытатын уақытымда, күшімде жоқ. Олардың білім алу үшін жинап жүрген аз ғана ақшам бар еді. Менің өтінішім, ұлдарымның білім алуына көмектесіңіз, қолымнан келгенше қызметіңіздің ақысын төлеймін деді. Әбу Хасан болса, Мұхаммед Эфендиге білім алудың парыз амал екенін, білімнің қаншалықты пайдалары бар екені жөнінде аз кем насихат айтты. Әбу Хасанның бұл сөздерінен кейін Мұхаммед Эфенди иығынан үлкен жүк түскендей, жүрегіне байлаған шынжырлар босатылғандай жеңілдік сезінді. Әбу Хасанмен қоштасып, дүкеніне жеткенше дұға тынымсыз шүкіршілік айтып, жаратқаннан ұлдарының білім алу жолын жеңілдетуді сұрап дұға жасады. Ол кешкі ас кезінде балалар үшін қабылдаған шешімі жайлы айтты. Әкесі ерекше қуанышты еді. Бала Мұхаммед бұл жағдайға таң қалды. Әкесінің неге мұндай шешімге келгенін түсінбеді. Ол анасынан түсініктеме күтіп оған қарағанда, анасы еріксіз көзіне жас алып, орамалмен үнсіз сүртіп отыр екен. Бұл бала Ғазалидің әкесінің қуанышты түрін соңғы рет көру еді. Көп өтпей Мұхаммед Эфендидің ауруы күннен күнге асқынып, түндегі жөтелі күшейе түсті. Аз күннен кейін ол сыртқа да шыға алмады.
Ол үнемі үйде Құран оқып, уақытын дұғамен өткізетін. Тағы бір жұма өткенде таң намазын отырып әрең оқитын хәлге жетті. Осылайша Мұхаммед Эфенди төсекке таңылып, қатты жөтеліп, ашы терге малынып жатып ұлдарының шашын сипап соңғы өсиетін аманаттады. Әке ұлдарына қалайда білім алуды өсиет етті. Көп өтпей Мұхаммед Эфенди дүниеден қайтты. Мұхаммед Эфендидің қайтыс болғаны туралы сұм хабар қалада да тез тарады. Өйткені ол туыс халқының сүйікті адамы еді.